Қазақстан жоспардағы астығын жинай алмай қалуы мүмкін. Егістік алқаптарды шегіртке қаптап барады. Бір ғана Ақтөбенің өзінде 300 мың гектардан астам алқапқа осы жәндік жұмыртқалап кеткен. Мамандар қанаттылардың бұлайша қаптауын оларды жоюды қолға алмай отырған Ресейден көреді. Десе де көршілеріміз оны мойындар емес. Бақыт Рахметова тарқатады. Шырылдауық шегірткелер Ақтөбедегі мына 722 мың гектар жерге жұмыртқалап кеткен. Бірнеше апта бойы мамандар соның тек жартысын ғана улап үлгерген. Десе де егіндіктер мен жайылымдарға әлі де қауіп төніп тұр. Себебі шекара асып келіп жатқан шегірткелер ырық бермей барады. Ал ресейлік мамандар болса, бастапқыда шегірткені ел мен жерге бөлмелік деп ақталғанымен жағдайды көрген соң бітімге келе бастады. Өйткені олар кемістігін мойындағысы келмейді. Өйткені кемістік болғанда ішінен түсініп отыр, неге болып отқан. Бірақ енді біздің кәдімгі тәртіпке олар әлі келе алмайды, өйткені заң басқаша. Мен айтып отырмын ғой, мысалы біздің бәрі жұмыстар зерттеуден бастап, уды алу, сатып алу, мынау уды пайдалану, ана уды жеткізу, уды сақтау, ол бәрі үкіметтің қарсы міндеті, біздің міндетіміз. Бұларда басқаша. Все силы, которые есть на территории. Бізде бір ай бұрын губернатордың нұсқауымен төтенше жағдай жарияланды. Сондықтан қазір барлық облыстағы күш осы шегірткемен күреске жұмылдырылған. Қазіргі таңда 175 миллион рубль ақша осы мақсатқа бөлінді. Дәрі-дәрмек алып, әуе күштері жұмысты бастады. Ресейде жекеменшіктегі жерлер шаруалардың өз күшімен өнделеді. Сондықтан бола залалсыздандыру шаруалары әзірге нәтижесіз. Ал күн түн демей бидайлығын күзетіп жүрген біздің шаруалар бірнеше айлық еңбегімізді шегіртке үйірі бір шолып өтсе түк қалмайды деп дабыл қағып отыр. Біз бейнеттеніп тер төгіп еккен нанымыз тек біздің ғана емес, барлық еліміздің диқандарының егістігі жойылу алдында тұр. Өйткені шегіртке жұттың бірі десек те болады. Ол бір өтіп кетсе түк қалдырмайды. Шегіртке біздің екі елдің ортақ жауы, ал оның көзі қазір Ресейде болып тұр. Шегіртке біздің егістікке Ресей жақтан төніп тұр. Қазақстанның 21 ауданы осы Ресеймен шектесіп жатыр, ал егістік басында кездескен екі тарап ортақ бір меморандумға қол қойды. Тек қағаз жүзіндегі келісім жүзеге асамын дегенше шекараны білмейтін шегіртке егістіктерді жойып жібермесе болғаны. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7-ші арна, Ақтөбе облысы.